Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге бір ай жоғалып кеткен Досымжан. Қалайсыңдар? Менің қасымда Ероқа. Ассалаумағалейкум, достар. Достар, мен бір ай бойы ютубтан дем алдым. Енді арнада видеолар көп шығатын болады, сондықтан осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп отыруды ұмытпаңыздар. Бүгін біз Ероқа екеуміз тек қызыл түспен топ бір алатын боламыз. Сіздер бағанағы айтқандай лайк басып, қолдап отырсаңыздар болды. Кеттік, Ероқа, қызыл түстер киіп алайық, ал. Сөйтейікші. Қызыл түске не бар? Қызыл түске бізде борщ, компот десең, бәле ғой. Бірінші біз сеттен бастаймыз, сеть құраймыз. Сеть қызыл. О, менде қызыл бір дерзкий шаш бар екен, бірақ мынау әдемі көрінеді. Қызыл маскадан, мә, мынау бар екен. Так, мынадан мықтысы бар ма? Мынадан мықтысы жоқ сияқты ше. Не? Жоқ, Менде жоқ. мынаның түсі бар екен. Ема, менде мынау бар екен, мынаны киіп аламыз. Қандай күшті киім бар? О, ема, мен қазір соска қайда, соска мында болайын деп тұрмын ғой. Сол ғой, менде де қазір көресің. Қызыл түсті шалбар, ема, метеорит болайын деп жатырмын қазір. Шорты киемін мен, жаз ғой, ыстықтайды потом, сондықтан шорты киіп аламын. Гетрімді созып тұрып, у, мынаны қара, ема, метеорит болды сетім. Енді коллекцияның барлығын қызыл түсті қылып шығамыз. Так, мен коллекциямның барлығын қызыл түсті қылып шықтым, қарап шықсаңыздар болады. Міне, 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 болды. Енді қару жарағымыздың барлығын қызыл түсті қыламыз. Қару жарағымның барлығын қызыл түсті қылып алдым. Қызылы жоқтарды скин шешіп тастадым и кішкене болсын қызылы барларды тағып қойдым. Міне, қарап шықсаңыздар болады, барлығы қып қызыл. Қазір осы қызылдармен топ бір алатын боламыз. Дайынмын. Сақадай сайсың ба? Саймын. Шортигін қарашы. Е, жақсы ғой, ауа кіріп жүреді, терлемейсің. Қарасай, Сен мен қарасай, не қарасай, анау? е. Колготки киіп алғансың ба ішінен? Е, сен шлепканы қарасай, брат. Колготки киіп алғансың ба ішінен? Қазір терлейсің ғой, білесің ба? Жоқ, брат, носки ғой, трикоға не істеп қойған мындай. Білесің ба, андай қыста деген баяғы. Иә, иә, триконың ішінен гамаш киетін кезде гамашың, носкиін бүйтіп қаптап қоясың ба? Гамаш. Гамашың бүйтіп тізеңе шейін көтеріп кетпес үшін. Әдемі сетің, серьезно, қарасай, бүйтіп қандай үйлесімділік, иә. Қызыл, қызыл, қызыл. А біз қызыл түсті челлендж орындап жатыр екенбіз ғой. Ей, қандай прикол мынау! Даже эмоциям да қызыл ғой, брат, қара. Қара да. Е. Менде қызыл Көрдің түсті бе? қандай эмоция бар екен? Мақтанып қалайын, мақтанып қалайын. Так, міне, ей, мынаны қара, ей. Е, ол Кеттік, қызыл түспен топырақ алып тастайық. Изи ғой, изи. У, бір саяхатқа шығатын сумка ғой менікі, чемодан ғой, сумка емес. Мына қара да, мамасы киіндіріп жіберген бала сияқтымын да, қарашы. Ана носкиң бар ғой, кәдімгідей мектепке сумка арқалап кетіп бара жатады ғой балалар ше, бүйтіп ше, сабаққа баратын желание жоқ, бүйтіп кетіп бара жатады ғой сабаққа ше. Сондай балдарға ұқсап тұрсың ғой сен. Көт боқ. Изи ғой, изи. Қарындас, таныспадық па? Ей, сары қыз, піскен қарбыз, қарбызыңның біреуін маған жарғыз. Ойбай, сайтан. Ойнап айтам. Көре алмадым ба? Вектор, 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 екінші броня. М. Е, төбедегі адамдарды қарасай, дом болса да көп адам, брат. Батыр біреу. Пысас ана, пысас. Қарап тұр маған, қарап тұр, қарап тұр, қарап тұр. Нокнул, нокнул. Хорош, хорош, хорош. Бронясын мен. тесіп тастадым. Досы қаяқта? Мен досын күтемін мынаның. Дос көтеруге келген кезде Тұра, досын. Тактика, достар, Үстінде көрдіңіздер жүр, ма? брат. Тактика, тактика, достар, қараңыздар. Үстіде жүр, брат. Абайла, Кетті. абайла, абайла. Уу! Мынау басқа адам, мынау басқа адам. Өлтірме, өлтірме, брат. Тиммейттер Давай, құтқаруға келген кезде қайда, қайда? Нокнул. Хорош! Хорош! Мамам мектепке киіндіріп жіберді. Қолымдағы зонтиктің бәрі. Артындағы сумканы қарасай. Кәдімгі. Е, гитарадан секцияға бармайсың ба? Сумкаңнан гитараңды шығаршы, өлең айтайық. Терезеңнен соққан самал седай. Ары қарай текстін білмеймін. Мені өртеді. Атып жатыр, бірақ. Бүйтіп барамыз ғой, Басым- бүйтіп барамыз, Авен! бүйтіп барамыз, қара. Е, тигізді маған. Ей! Басына жеткізіп беріп тастадым. Ем. Терезеңнен соққан самал. Изи ғой, изи. Бірден оружиеға түсіп, сразу қырып тастайық та. Өлме, брат. 82 бердім. Хорош, хорош. 2,37 бердім. Нок, нок, нок. Го, го, го. Раш, раш, раш. Құтқарып жатыр. Скайримді сындырып тастадым. Стенка ұрма, бір стенка ұрма, бір стенка ұрма. Ә, жоқ, дым жоқ. Бері кел, бері кел, бері кел, бері кел. Бері кел, тез. Тұр ана Мә, жерге, мына шөптің үстіне тұр. Шөптің үстіне тұр. Мә. Кіріп. Кір! Кір, оң жақта! Е, ананың бар ғой, денесінің бар ғой. Тез жерін. Денесі ғой, жағасын ұстап қалды ғой. Ойбай, братан, не деген зажим деді ғой маған. Адам, адам, екі адам! Қағам. Екінші бер. Хорош! Брат, адам. Мә. Машина деген. Изи ғой, изи. Ал, дайындалыңдар, ал. Мынау не? Найс. Не бұл? Достар, атсамайтын зажимщиктерді әкеліп осы жерге емдетеміз. Зефрикс алып келу керек екен, Зефрикс алып келетін жер екен мынау. Екі векторын қолына ұстатып, Зефриксті әкелтіп, мына жерге емдетеміз. Адам! Қайда, қайда? Адам, адам, төменде кетіп жатыр, төменде кетіп жатыр. Жүрсе, атамыз, бірге атамыз. Қайда, қайда? Міне, мына төменде кетіп жатыр. Көріп қалдым. Әне, Әне, көрдің ба, көрдің ба, көрдің ба? Бірге атайық, Тоқта, бірге үшке дейін атайық. санаймыз. Атпа, атпа, Үшке дейін тоқта, санаймыз, тоқта. ашық Көрген тұр, жоқпын мен. Ашық тұр. Қане, көрген Бір. жоқпын. Екі, үш. Үш. Мен де емдету керек сияқты. Мен де, Теріс. брат, мен де емдейін. Телесін. Мә, ертең үшеуміз бірден емделейікші. Дос тұр, дос тұр, дос тұр, дос тұр, дос тұр. Ай, әке, дос қашып бара жатыр. Давай. Мә, екі бас бердім ғой. Қазір. Вау, не деген бас мынау. Ай. Адам, адам, адам. Адам. Бір, екі, үш. 181. Құлаттым. Хорош. Дос келеді. Бір, екі, үш. 165. Кетті. Е, мен кеттім емделуге. Тук, тук, тук. Саламатсыз ба? Мен зажимщикпін, емделуге бола ма? Тек қана хедшот беремін қазір. Машина тұр төменде. Машина емес Кеттік, ол. машина. А, Машина машина емес ол. Машина алғысы келеді. Серьезно? Иә, иә, машина алғысы. Достар, сіздер де машина деп ойлап қалсаңыздар, комментарийға жазып Міндетті кетіңіздер. түрде. Мен де машина деп қалдым ғой. Прицелмен же бүйтіп жақындатып қараймын ғой. Аң. Алдымызда дроп. Дроп дедің ба? Ой. Қане дроп? Ема, брат. Бері кел, брат. Көзің жұм. Жақындама, мына жерге жақындама. Давай, давай, давай. Жақындама. Давай, давай. Болды, жақындай бер. Енді қарашы, бұл мен саған осы өмір бойы жинаған сыйлығым, брат. Ойбай! Айта алмадым. Метеорит қой мынау, е. Ойбай, не деген лут мынау. Біреу түсіп келе жатыр оң жақта. Ну, мә. Құлаттым, құлаттым, құлаттым. Оң жақта құлаттым, хедшот. Адам! Қайда, Адам! қайда, қайда? О, темекі істетіп жатыр, брат. Темекі істетіп жатыр, брат. А, сен ана тактиканы жасайын деп түсің білемін. I love you. Адам, тағы адам. Басына Тағы өртсін. адам. Басына өртсін. Тиіспе, тиіспе, тиіспе. Бұл қой, брат. Ұрлап. Көтті боқ! Қалдыр, қалдыр, қалдыр маған. Берші маған. Ұрлауды көрсетейін мен оған. Тиіспе, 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 асықпа, асықпа, асықпа. Брат, мынау қойсаң болды, қызық көрсең ба? Давай, давай. Қара, брат. Бір, екі, ей! Мә, брат. Ей! Адам, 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 машина. Қалдыршы маған! Давай, давай, атпен. Біреу киімді ұрлайды, біреу анау, анау, анау алып қояды. Мынандай қылсыңдар. Давай, брат. Не деген хедшот Не мынау? Дос қаяқта? Аста, аста, Ана, аста. ана, Өздерімен ана, өздері атысып жатыр. Ана, ана, апта, ана. Бірге бір шақырып жатыр мен. Лайк, брат, ана. Давай. Брат, анау не істеп қалды? Интернет өшіп қалды, ана жоқ. И ана интернет өшіп қалды, брат. Мен өле салайын. Топ бір берем. Ей! Достар, қызыл түспен топ бір алу челленджі орындалды. Ю.